Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз қазақтың рухани қарашығы, қазақтың ақылесі болған Абай хакімнің биылғы 175 жылдығына байланысты хакімнің жұрағатына қалдырған, халқына қалдырған 45 қара сөзін талдауды негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Енді қадири халімізше біз енді бір кәсіби тысқақты, бір өмірді түсінген, пайымдаған ерен адам емеспіз десе де, Абайдың өзі айтқандай өлшем бар ғой. Ондай болмак кайда деп айтпагалым сүйсөңүз деген секилди. Сол өлчөмдүн тези менен биз 45 кара сөзүн талдауды максат кылганбыз. Энди убакыттын агысы менен жылыста 22-чи кара сөзгө де жетип калган жайыбыз бар. Өздөрүңүзгө дәстүр боюнча маалым, мен кара сөздөн әуелі окуймуз, сосын кийин ары карай талдау жүргүзөбүз. Дәл осы жерде менин конагым белгилүү акын, көсөмсөзчү, әдебиет порталынын кызметкери Армен Шеризат бауырым келіп отыр. Қазіргі талданатын сөз 22-ші қара сөз. Дәл осы күнде қазақтың ішінде кімді жақсы көріп, кімді қадірлеймін деп ойладым. Байды қадірлейін десең, бай жоқ. Бай болса, өз басының, өз малының өз еркі өзінде болмас беді. Ешбір байдың өз малының еркі өзінде жоқ. Кей бай өз біреумен күш таластырамын деп, жүз кісіге қорғаулықтығының жалынып малын үлестіріп жүріп, ойлайды, жалынтып бердім деп ақымақтығынан. Жоқ, өзі жалынып беріп жүр. Қайыр демес, мырзалық демес, өз елмен, өз жермен ойрандасып, ойсыздарға қойнын ашып, малын шашып жүр. Кей байлар елдегі құттылар, сүттілер берекелесе алмаған соң кеселді қолар көбейіп кетіп, көп қорқытып іздеген нәрсесі жоқ, еріксіз кім болса, соған жемит болып жүр дейді. Әреке, бұл жерден білесіз, 22-ші қара сөзді Абай байды айтады, мырзаны айтады, болыс пен биді айтады, қуды айтады. Осы ұғымдардың барлығына тоқталып, әлеуметтік тұрғыдан бір пайым береді. Бұл осы біз алдында да қара сөзімізде айтып өткеміз, жалпы Абайдың өзі қара сөзін әлеуметтік статистикалық тұрғыдан да қарау болады, психологиялық тұрғыдан да қарау болады, ұлттың сол кездегі ментальдік жанрында қарауға болады. Бұл жатқанда психология үлкен бір ұлттың 19-шы ғасырдың кезеңіндегі ахуалы ғой. Сондықтан мына біз әуелі мына байды айтқан жеріне дейін тоқталып алайық, ары қарай сөзіміз одан әрі сабақтап отырамыз ғой. Жалпы енді қалай болғанда да кім байдан бастап отыр, енді кімді қадірлеймін деп білмеймін дейді. Ал мына біздің қазіргі менің мына бай деп отырғаным бұл шындығында бай емес дейді. Өз еркі өзінде жоқ адам дейді бұлардың. Бұлардың өз еркі өзінде жоқ. Алана жаңағы өзінің байлығын мүлкін сақтау үшін қорғауға қанша адам да алып отыр дейді. Соны біреуді мен пәрелеп алдым, біреуді асырап отырмын деп ойлайды. Шындығына келгенде бұл ақымақтық дейді. Сонда мына енді өзіңіз білесіз, қалай болғанда да біздің бай туралы түсінігіміз бөлек еді ғой. Абайдың алдына дейінгіде, кейінде енді байдың жалпы қазақтың рухани өмірінде шапағаты орасан болғандығын, өз мынау әлеуметтік тұрғыдан өзі бес саусақ бірдей болмайды. Өзі біреу дәнді ақылды болғаннан кейін соның біреу малын қайырып күнін көреді деген секілді дүние ғой. Сонда кедей кепшік деген ұғымның өзі бізде, мына бай кедей деген ұғымның өзі енді әлеуметтік тұрғыдан бұл адамның санасына байланысты болғанымен жіктелім болған жоқ қой. Сол бәрі бір тұтасып кеткен, бір гармонияға үйлесіп кеткен, біреу біреудің малын қайырып ырыздығын табады деген секілді үйлесімде болды. Одан кейін тіпті байлардың жаңағы өзіңіз білесіз, шүлен тарату бар, байдың тасуы деген ұғымдар болды. Бір ауылды елді асырап отырды. Бір елді асырап отырды. Сонда мына жалпы біздің бай деген түсінігіміздің өзі, өзіңіз білесіз, 1928 жылы аса ірі байларды кәмпескелеу деген ұғым болды ғой. Сол ірі байларды кәмпескелеуден кейін жалпы мына біз бай ұғымын жек көретін, бай десе бір жаңағы шынжыр балақ шұбар төс, кісіліктен жұрдай, адамшылықтан жұрдай, сондай бір жаңа мес қарын бір образ пайда болды. Тіпті ол ма? Мысалы, өзіңіз білесіз, мына алдар көсе ұғымында кішкене әреке қарау керек секілді. Енді алдар көсені қарап отырсаңыз, ыңғай кілең сол байды алдайтын, байды ақымақ қылатын, кедейдің қамында жүретін,
Тіпті мынау жасырат немене бар? Мысалы, кейін осы 20-шы ғасырдың социалистік реализмінің кезіндегі Сәбит Мұқанов секілді бастаған бір жазушылар өзінің кедей отбасынан шыққандығын, анкетасына кедей боп болдым дегенді бір мақтанышпен айтқанда кезеңдер болды. Сондықтан да бай деген сөз бір өте ауыр сөздің арсыздық деп тықпалап жатқанда бір қабағат қара сөздің санатына кіріп кеткенде жағдайы болды. Ал бірақ шындығына келгенде елдің күні ауқатты адамы мен өз бай дегеніміз былай нәрсе ғой, өзі мына байлықты да басу үшін құйрық керек деген бір қазақтың сөзі бар. Мына байлықтың өзі ақылды адамға бітеді ғой. Бұл байлық сананың сыртқа шыққан формасы ғой. Бұл саналы адам ғана бай болады ғой. Енді ана біз еврейдің мақалы деп жүргеніміз деген менде бұл шығыстың өз сөзі деп есептеймін. Жаңағы сен ақылды болсаң неге бай емессің деген. Сондықтан жаңағының бәрін үйлестіру үшін де ақыл керек. Ақыл мен байлық деген өзі апалы сіңілі адамдар секілді туыстас ұғымдар. Ал неге абай осы бай ұғымына қарсы шықты? Неге мына байлықты ұнатпай отыр? Мұның мүмкін мен ойлаймын, бұның себебінің барлығы қалай болғанда да біз алдын қара сөзімізде де айтып өткенбіз. Мына жалпы осынды шақты деңгейде жұпыны халге түскеніне, байдың осындай деңгейде өз басын өзі қорғай алмайтын деңгейге түскенде әрине не десеңіз де жүйенің әсері деп есептеймін мен. Өйткені 19-шы ғасырдағы жүйе абайдың көріп отқан байы арасында да бай кейпінен айырылған. Шындап келгенде ол бай бір жұттық, бір ақ сәтте жаңағы малынан айырылып қалатын бай болатын ол. Ал оның жаңағы шынын айтқанда басқа да бір компания құратын, ана байлықты ұстап тұратындай бір механизмі жоқ болатын. Ол дәулеттен айырылатын болса ешкім болмай қалатын. Қолына ақ таяғын ұстап кедейдің сапына кіріп қалатын ғана бай болатын. Сондай бір механизмдері жетілмеген бір байлықты ұстап отырды. Сондықтан ол байдың енді ішкі мазмұны бай дегенге онша келіңкіремейтін сыртқы формасы ғана бай болғанмен де ол бір жұттыққа ғана жұтылып кететін бай болады. Абайдың көріп отқанда бай осы секілді байлық. Мысалы бұл жерде мен байқап отырғаным, мына 22-ші қара сөздің өзі кімді жақсы көріп кімді қадірлеймін деп бастап отыр ғой. Демек қазақтың қадірлісі қазақтың жақсы көргені кім болды? Бай болды. Бұл қандай бай еді? Жаңағы сіз айтып отырғандай ішкі дүние мен сыртқы дүние үйлесім тапқан. Әуелі өзі байлық деген туралы, бай туралы Абай өте көп айтқан қара сөздерінде, өлеңдерінде болсын, кей жерлерінде сынайды да, кей жерлерінде жаңағы сүйініп те айтады. Сондықтан осы байлық дегеннің өзі ішкі сыртқы үйлесім деп жатырмыз ғой. Біз енді бұрынғы қазақтың бай дегені кімдер еді? Шын мәнінде олар ақылға бай, өнерге бай, жомарт, жаңағыдай елге қол ұшын созып көмек қылатын, бір рулы елді асырап отыратын сондай дәулетті адамдар еді ғой. Ал кейінгі Абайдың сынға алып отырған байларына қарап отсақ, бұл жерде жаңағы алдап, біреуді алдап, біреуді жаңағы озбырлықпен, күшпен жаңағыдай әрекеттермен сондай бір жаңағы сыртқы мақтан, материяның мақтанын ғана қуалаған байлықтың дүниелерін көрсетеді көбіне. Бұл шындап келгенде, әрекет былай ғой, бұл шындап келгенде Абайдың айтып отқан байы өзінің бұрынғы тұрпатынан айырылған. Әрине. Белгілі бір жүйеге әбден жентектелген бай ғой. Және айтып отыр ғой, бұл жерде енді өте түсінікті, өз малын өзімдікі дей алмайтын деңгейдегі байды айтып отыр ғой. Демек бұл жаңағы өзі жаңағы сіз айтып отырғандай қоғамдық өзгерістер өте қатты әсер етеді. Мысалы біз патша үкіметі кезінде байларды әспеттеді ғой, байларды көтерді. Және бұл жерде де әр нәрсенің шегі бар, шегінен шықса, мөлшерінен асса не болатынын өзі Абай айтады ғой. Сонда мысалы байларды шегінен асып көтеру нәрсесі озбырлыққа келді. Қоғамдағы озбырлыққа, жаңағы күшін, қара күшін кедейдің мысалы адамын пайдаланып, оны құнын төлемеу, ақысын бермеу, ақысын жеу деген сияқты дүниелер пайда болды да, елдің байға деген өшпенсілік дүниесі пайда болды. Іштей жаңағы қарсылық байларға деген. Ал осыны жақсы түсінген келесі Лениннің үкіметін істеді, кедейлер үкіметін қоғамын құрды ғой. Және оны жаппай әбден байдың ызасы өтіп отырған халықтың істеді, бірден көтеріліп, бірден жаңағы күш алып жаңа дүниенің кедейлер қоғамын орнаттық деген бір ұранмен дүниеге жаңа бір үкімет келді, жаңа бір қоғам пайда болды. Ал ол қоғамда жаңағы сіз айтқандай кедейдікті мақтан тұтатын, кедейлікті жырға қосқан әдебиет пайда болды. Сонымен бірге жаңағы
Былайша айтқанда түпкегейлі көз қара сөз көрді сол қоғамда. Жалпы байды жентектеп талқан қылды ғой. Біздің әдебиет болса, өз бай ұғымының бәрін талқан. Ал адамның негізгі өмірі, ұлттың негізгі өмірі, ұлттық буржуазия мен екендігін олар қарсы шықты. Содан бұл тіпті керек болса, бес саусақ бірдей емес деген ұғымда содан біз. Мұнда енді социалистік жүйенің дүниесі адамзаттың бәрін теңестіреміз деген ұғым болды ғой. Ал енді ол шындығында деген сен біреумен біреудің ақылын, біреудің біреумен пайымын, біреудің біреумен көзқарасын қалай теңестіресіңіз? Шындықта солай ғой. Сондықтан Абайдың бұл айтып отқан байы бір идеологияға құрбан болған, кешегі жүйеге, жүйеден жеңілген, жүйенің ойыншығына айналған бай деп айтуымызға болады ғой. Абай ғой енді. Сол бай деп айтуға болады ғой бұл байды. Және ол байдың өзі жаңағы жұрттың көзіне көрсетіп тек менде бар еді, мен мырза едім деп жаңағы мырзалығын көрсетпек, сыртқы былайша айтқанда мақтаныш үшінгі жасалып жатқан шаруалардың адамы болып тұр ғой көзге көрінген. Сонда біз осы Абайдың алғашқы әп деп бастаған әлқисасындағы байдан кешегі қазаққа қорған болған қазақтың құтына айналған жаңағы көріп отырмыз ғой байдың тасуы шүлен таратып бүгінше айтқанда мына акцияларға үлкен үлкен корпорациялар ұйымдастыратын осындай деңгейдегі ұғымға жаңағы жоқ жітікті жарылып қалған бай ұғымыны тұрпаты қысылған әбден жаңағы шын айтқанда ақымаққа айналған дегенді айтып отыр Абай. Оның өзі жаңағы ақыл естен айырылған жаңағы бір адамдарды мен жалдап алып соны ырыздық қылып отырмын деп ашындағы дегенде өзі мал оның көркін емес бұл өзі малдың несіне қысылып қалған Абайды айтып отыр. Сонда Абай айтады ғой малға достың мұңы жоқ малдан басқа деп. Шын айтқанда мынау бізде Әлихан Бөкейханов айтады ғой осы бір мемлекетті келдіріп Польша ма бір мемлекетті келдіріп айтады сонда жаңағы олардың австралияның байларына сонда австралияның қойымен қойының еті теңіз үстінде жүріп байдастырады дейді ал біздің бай деп отырғанымыз бізде жаңағы қалың малды төрт аяқты жүнді жинап алғаны болмаса оның өзіне қызмет істеу деген жоқ қой бізде әрине керісінше жаңағы малға достың мұңы жоқ малға басқа деп жаңағы сіз айтып отырған дүниеде сол ұғымды қалдырып алып келді ғой ар жағында отаршылдық жатыр ғой бұның ар жағында отаршылдық сипат жаңа сіз айтып отырған өлеңнің өзі нағыз отаршылдықтың бейнесін көрсететін орыстың сипатын анық берген абайдың өлеңі ғой малға достың мұңы жоқ малдан басқа алдарында шара жоқ алдамасқа тойғанына тойынып қалтан қағып тойғанынан қалғанын берсе алашқа мал жияды мақтанып білдірмекке көзге шұқып малменен күйдірмекке өзі шошқа өзгені ит деп ойлар сорпа сумен сүйекті сүйдірмекке дейді сонда міне нағыз сол кездегі қазақтың қазақ байының портреті иә қазақ байының портретін көрсетіп тұр сосын бұл жерде жаңа тағы бір нәрсені аңдатып отыр қарасақ бұл жерде жаңағы елдің құты болған береке бірлікті ойлайтын байларды ортасына от салып сол жерден мал табып жүрген адамдар да бар деген дүниені айтып отыр ғой абай елдегі құттылар сүттілер бұл жаңағы өте бір керемет сөз құттылар емес сүттілер дегеніміз бұлар берекелесе алмаған соң дейді былайша айтқанда елдің басының қосатын ұйытқы жаңағы қазақта бір сөз бар еді ғой осы ұғым әлі де мен өміршең деп есептеймін бұрын қазақ айтатын алаш дегенде аттандамасаң атаңда болсын ұрып жоқ деген идея болатын алаш дегенде алаштың аты аталғанда атаңда болса ол ұғымға қосылмаса ұрып жоқ деген ұғым осы не деген сөз бұл ұлттық идеология ғой сол ұлттық идеологияның аты аталған кезде бір жерден табылған бір жерден бас қосқан біз елді көріп отырмыз ал құттылар мен сүттілердің өзі іркітте еріді дейді бұл жерде берекелесетін бәтуаласыдың халі қалған жоқ дейді сонда осы 22-ші қара сөзде жалпы енді біз қазақтың рухани тұрғыдан халінің қалтыраған халінің қалжыраған халінің абай жаңағы барометр ретінде осыны көрсетіп отыр ғой көрсетіп отыр енді жылыстап біз мырзаларға кетейік абай байды осылай шенеп отыр ең соңында байды қайтадан ақтайтыны бар енді оған біз келгенге дейін аралықтағы ортадағы тұстардағы ұғымдардың барлығына тоқталып өтейік енді айтады мырзаларды қадірлейін десең осы күнде анық мырза елде жоқ мал бергіш мырза иттен көп мал бергіш сонда мына жерде мырзаның табиғатын қараңыз біз бергіш деген дүниені ал ол көп дейді ал сонда мырзаның табиғаты бөлу керек болып тұр ғой біреу бір пайдама келтіремін деп мырза болып жүр біреулер көтіне құрым кигізді тұзға малшып тыққан соң есі шығып мырза болып еріксіз кім болса соған талтайып емізіп жүр дейді осы жерде мына
біреуге біреулер көтіне құрым кигізді, тұзға малшып тыққан соң дейді, мына жалпы осы құрым кигізді мен осы ұғымға таң қалдым да, қалай деп осы ұғым. Сөйтсек, мына біз енді ел болып етек жинағалда қаншама ғасырлардың бедері болған өте үлкен ұлт қой бұл. Біздің енді жаңа тарихыңды өткен енді отар елдің тарихын отарлап ел жазады деген секілді, біздің тарихты жаңа жұқа насын жұқа артып, сендерді ел қылған біз едік деген өлшемге әкелген, сенің тарихың кедей еді, жоқ еді деген нәрсені бертін бізге бір сіңірген ұғымдар ғой. Шындығында қазақтың тарихы деген, түркінің тарихы деген ол енді ұшы-қиыры жоқ әңгіме ғой. Сонда мына құрым кигіз деген ұғымнан шығады. Бізде енді есім ханның ескі заңы, қасым ханның қасқа заңы деген ұғымдар бар. Сонда мына осы қасым ханның заңы екен жаңағы құрым кигіз ұғымы. Мысалы бізде қазақта сіз бір сөздері қалады, сөздердің артын кішкене қоздастан белгілі бір ұғымдар шығады. Біз айтып жатамыз, өтіргесем мұрынымды кесіп берейін дейді. Мысалы осы ұғымдардың барлығы. Және құрым кигіз деген сол қасым ханның белгілі бір елдегі қиястыққа жасалған, қылмысқа жасалғандағы жазасы екен. Сол осы Абайдың белгілі, ана енді ол қалай болғанда дәуір жағынан, ескі сөз жағынан Абай әлдеқайда жақын қазақ қой. Сол ұғымдардың барлығы негізгі сөзге сіңіп, сол мына құрым кигіз ұғымының негізгі баптар екен бұл баптар. Шарттар, баптар, уставтар сол Абайдың сөзіне сіңіп кеткенде құрым кигіз дегеннен мен айтып отырмын. Жаңағы малшып тыққан соң есі шығып жаңағы кім болса соған талтай бемей жүреді екен деген осы ұғыммен жаңағы жалпы ана мырзаның портретін беріп тұр ғой енді. Сондай ғой. Әрине. Сонда енді мына мырзаны қадірлейін десең анық мырза жоқ дейді, бұл не болды сонда енді? Анық мырза жоқ деп отырғанның өзі жалпы өзі жаңағы отарлаушы күштің әсерінен бүкіл дүние өзінің негізгі табиғи құбылысынан айырылған, ажыраған бейнесін көрсетіп отыр ғой. Жаңағы байыңыз бұрынғы бай жоқ, мырзаңыз есеппен мырза. Өзіне қай жерде жаңағы мақтан келеді, қай жерден өзіне пайда түседі деген сияқты, немесе өзін мақтаса екен, біреу айтса екен дегендей мырзалық қылады. Ал шын мырза жаңағы елге шынайы жан ашып, болмаса шынайы қол ұшын созам дейтін ондай бір парасатты мырзалықтың бейнесі мүлдем көрінбейді. Ал тіпті кейбіреу жаңағы күш үстінен жаңағы күш көрсеткеннен кейін ғой енді мысалы мына жерлерді. Емізіп талтайып емізіп жүр дегеннің өзі жаңағы сол озбырлықтың күштің әсерінен мырзалардың өзі нағыз мырзалық емес, қорыққаннан болмаса сол зәбірден сондай күйге тап болып отыр деген дүниені айтып отыр ғой. Шындығында енді ескі жазба бар, ескі оқиға сұрау бар, сол кездегі мырзаларды, мырза деген адамның өзі мырза деген, сонда біз бір ұғымдарды түсінбейміз. Жалпы бізде мысалы жаңағы діни шариғаттағы жаңағы имам бар, ишан бар, хазірет бар, сондай ұғымдар бар ғой. Және оның барлығы негізгі осы сөзді мәні көру үшін айтып отырмын бұны. Сондағы неге ишан, неге иман, неге жаңағы хазірет деген секілді. Осылардың барын қарасаң 12 пән деген пән болған екен бұрын дінде. Діни пән деген, енді ол 12 пән дегеннің ішінде 12 пән. 12 пәннің бәрі дінге қатысты емес. Оның ішінде жаңағы шөп тануға байланысты сүйек бар, әдеп бар, әркен деген ілімдер бар, астрономия бар, физика бар осылар. Бұрын шындығында сол 12 пәнді бітірген адамға хазірет деген атақ берген. Қазірет ең жоғарғы сол 12 пәнді. Ал сол емтиханнан құлаған балалар секілді соның алтауының құлақ болған немесе алтауын жартып игере алмаған адамдардың деңгейі сол ишан солар секілді болған. Сондықтан бұл діни статустар. Дәл осы секілді мына біздің мырза деген атты бізде жаңағы ханым мырза дегенді қосып алдық. Негізі мырза деген ұғымның өзін осы жерде айта кетуіміз керек. 50 менің білуімде енді есімде кетіп қалды ғой. 50 кәдімгі мына қолы жетпей жүрген енді өмір болған соң дүниеде үзеңгі бау кем мұқтаж дейсіз ғой, дәнді ақылы кем адам болатын айдан анық қой. Сонда сол қолы шолақ және әсіресе келтежіп пүрмеуге келмей жүрген 50 жігіттіңке басын құратып соған алдына дәнді ақыл салып мал беріп сол 50 адамға шапағатын тидірген адамға мырза деген ат берген екен. Қараңыз, 50 адамды былайша айтқанда үйлендіріп 50 адамның өмір сүріп кетуіне әсер еткен адамға барып берген. Бізде қазіргі анау мынау емес, ала беретін нәрсе. Сондықтан мырза деген ұғым практикалық тұрғыдан әбден елдің алдында өзін дәлелдеген,
ісімен көрінген, ісімен көрсеткен, шапағатын тигізген ат болған. Ал бізде жаңағы соқыр бір тиінін бір кісідей көретін адамға да мырза деген атты қосуға болмайды. Сондықтан бұл қалай болғанда жаңағы адамның ішкі мазмұнына берілген титул секілді, полковник деген секілді, өз еңбегіне берілген бұл титулдар. Сол титулды біз қарапайым ғана қара сөздік сапына қазір қосып қойдық. Сондықтан бұл осы ұғымды айта кетуіміз керек деп есептеймін. Сол мырза еді дейді. Сол ол мырзаның да күйі кетті дегенді айтып отыр ғой. Енді айтады, болыс пен биге келеді. Болыс пен биді құрметтейін десең, Құдайдың өзі берген болыстық пен билік елде жоқ. Сатып алған, жалынып басырып алған болыстық пенен биліктің ешбір қасиеті жоқ. Енді түсініктер ғой. Сатып алған нәрседе, жалынып алған нәрседе, жалпақтап алған нәрседе дүние үшін мен жалпы мына Абайдың дәл осы қара сөзі екінші бір қара сөзінде де біз алдын қара сөзімізде де айтып өткенбіз. Осы жерде бір өте ұқсастық бар. Мына мазмұндық тұрғыдан өте ұқсастық бар. Сонда бұл Абай былай деп бастайды. Және осы елге ақыл берейін десең дейді. Иә. Елге ақыл айтайын, ғылым берейін десең, осы бай тыңдаймын дейді. Жоқ, ол бай тыңдамайды. Бай өзімен өз әуре болып жүреді. Би ол біреуді қалай алдасам, қайтып бүгін шар салып, қайтып мен жаңа би болып кетсем дейді. Болыс қайтсам солай болып кетсем дейді. Міне осылай мен бұл би бола ма дейді. Аға, кімге ақыл сонда кімге тұр? Ал шындап келгенде осы қазірде осы актуалды мәселе деп ойлаймын. Осы біз егер біздің іздеп жүргеніміз халыққа қызмет істеу, ақыл болу, ар болатын болса, біз неге кітапханада отырған бір шенеунікті көрмейсің? Бір депутатты неге көрмейміз біз? Ақыл мен ар билікте емес қой. Ақыл мен ар басқа жерде қой. А шындай келгенде соны кімге айтайын дейді? Ақылды кімге айтайын дейді? Ол ақылға мұқтаж емес дейді. Ол себебі ана өзінің әрекеті, өзінің тауып алған дертімен оғымы оны жаңағы құлағына кіргізіп те шыққызбайды дейді. Және сол сөзінде айтады ғой, бұл жаңағы сенен ақыл тыңдарлық емес, керісінше мен болып толдым, елге ақыл айтарлықпын деп сайланып отыр дейді ғой. Сонда енді мына екеуді ұқсас қой. Мынауды енді кімді құрметтейін дегенде кімге осы екі жердегі бір пұшайман болған кемеңгерді көріп отырмыз шындығында келгенде. Ал енді өзіңіз білесіз жаңағы болыс пен бидің енді ол да күн тудың анау мұқыр болсын да Абайдың керек болса таяқ жеуіндегі мәселелердің бәрі күштілерім сөз айтса бас изеймін шыбындап қаншалықты деңгейде шашылып қалатындығы жаңағы жан дәрмен ияға немесе жаңағы орыстың былайша айтқанда келе жатқан ояздарымен қандай деңгейде мысалы біз Абай соның барлығын сайлау туралы өлеңінде болсын немесе болыс болды мінекей болсын осы ұғымдардың бәрін қанын былайша айтқанда шығарып тұрып жазып көрсетті ғой. Сол би мен сол болыс емес пе мына? Әрине. Не дейсіз енді? Өзі болыс туралы өзінің де өлеңі бар ғой жаңағы ащы мысқылмен айтатын болыс болды мінекей деп. Сонда шын мәнінде Абай замандағы болыс пен бидің сипатын анық көрсетеді ғой. Дау екеу болса, би екеу болса, дау төртеу болады дейтін де қазақтың сөзі бар. Сондықтан бұл жерде жаңағы тура айтатын, тура айтып туғанына жақпайтын бидің де азайып, нағыз болыстыққа елдің жаңағы ықыласын алып, батасын алып жететін адамдар ғой. Шын мәнінде болыстыққа жаңағы ақыл парасат сай, нағыз осы кісі ел басқарады дейтін, болмаса атасынан жалғасып келе жатқан жаңағы ел басқарушылық сондай қабілеті бар адамдарды қазақ төріне өздіріп болыстыққа сайлаған ғой. Ал Абай заманындағы болыстықтың сипатын енді мысалы Абай жолында да әуез баңдатып көрсетеді ғой. Жаңағы бір болыс сайлауының өзі күнтудың жаңағы Оспанның болыстыққа таласуы қалай болады. Сол жердегі іштарлықтар, адамның жаңа бір біріне жауыздық тіпті керек болса шоқпар сілтесіп жаңағы бір бірін жойып жіберуге дейін әрекеттенетін сондай бір пасық мінездерді көреміз. Тіпті адамдықтан жұрдай кетіп қалатын осы мен ойлаймын кейде қазақты Абайдың осы қара сөздеріне бақылап отырсақ қарап отырсақ қазақты осы аздырып әбден тоздырып отырған нәрсенің өзі билікке талас пен байлыққа талас қой, таққа талас пен осы дүниеге талас. Бұл жасалған сценарий ғой. Әрине. Бұл кәдімгі жүйенің жасап берген сценарий. Өйткені және неге олай таластыққа барып отыр деген нәрсеге келсек, жаңа сіз айтқан дүние. Өйткені қолындағы билікке бар адам жаңағы елдіге тең қарайтын болмаса, әл-Фараби айтады ғой, қай ел бақытты ел десең,
қайырсыз жоқ ел дейді. Шын мәнінде бір-біріне қол ұшын созып, ол бір елде бірдей адам өзіңмен қатар өмір сүріп отырып, ол жоқшылық көріп, сен тоқшылықта өмір сүрудің өзі былай қарасақ табиғи әділетсіздік қой, шын мәнінде саналы түрде қарайтын болсақ. Ал адамның адамшылығы өзі біреуге жақсылық жасағаннан көрінеді дейді. Сондықтан мен ойлаймын, бұл қазақтың осы бір асыл мінездері, біз адам адамшылығынан жалпы отаршылдық дегеннің өзі адамды адамшылығынан айырылу екен ғой. Адамды адамшылығынан айырсаң, ары қарай ол өзі аң сияқты таласып болмаса жаңағы бүкіл дүниеден ардан безгеннен кейін болды ғой. Адам дүниеде ұят пен ардың бездіртіп адамшылықтан тайдырғаннан кейін адам баласының істемейтін нәрсесі жоқ екен, әрекеті жоқ. Міне абай соған куә болып ашынып осы қара сөзінің әрбірінде адамшылық мінездер жоқтау ғой шын мәнінде. Мысалы мынада айтып отыр, міне ар ұят әділет деген дүниеге есті адам елде жоқ деп міне осы қара сөзінде айтып отыр. Керісінше қулық сулық арамдық дегенге елдің бәрі істе дейді. Міне бұл жаңағы өзі қара сөзінде жаңағы ақыл туралы айтатын жерінде де бар ғой. Осы жүрек ақыл қайрат үшеуін бір-бірімен таластырып білген кезде әй ақыл бұл енді ақылдың аузымен айтып отқанмен абайдың пайымы ғой түсінігі. Сонда мысалы айтады ғой, ақыл сен жаңағы бүкіл дүниенің өлшемін білсең де құдайды сен танысаң да бірақ кейде сенің осы ардан безіп қулық айла қулық та сенен шығады. Мен сенің соныңнан қорқам. Үшеуің ала болсаң, бірге болсаң патша жүрек болсын, ала болсаң мен жүректі жақтаймын дейді ғой. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде енді түсінген адамға өте дүниенің пайым парасатын анық көрсетіп беріп отырған анық хакімнің сөзі ғой былайша айтқанда. Дүниенің оң мен солын, ой шұңқырын тегіс танып отырған адамның сөзі. Сондықтан мен ойлаймын, осы қазақтың абайдың осыншалық ашынатыны, осыншалық күйінетіні қазақтың адамшылықтың кетіп қалғандығына болып отыр ғой. Соған жаны күйзеліп отыр ғой. Соған қайткен күнде де адамшылық қалпына қалай келтіреміз деген мақсұт қой былайша айтқан кезде. Енді қалай болғанда болыстық өмір ол енді белгілі нәрсе ғой. Өйткені кім көбірек пәре тыққан, осы пәре мәселесі болсын, адамның біздің қазіргі осы ұлттың жойдасыз деңгейде жағасудың кәдімгідей күнделікті күнкөрістің негізгі нормасына айналып кетуі мәселесі. Жаңағы кімнің жүгі биік, кімнің дәнді ақылы биік, соның маңында жүруі деген адамдардың жаңағы кімнің сасығы көп қарашыбын секілді быж-быж етіп соның қасында жүретін осы ұғымдар, өзінен бір биік лауазымы бір биік адамды көрсе ес ақылы қалмай соның маңында жүр. Осының барлығы кешеге абай айтқан екі ғасырлықтың алдындағы осы инерцияны күні бүгінге дейін өмір сүріп келе жатқандығын көрдіңіз ғой. Бізде шыны керек біз екі ғасырда қазақтың 62 тамырының қан ағысында басқа қан ағуы керек еді. Басқа қанның түйіршіктері пайда болу керек. Басқа мінез, басқа темперамент пайда болу керек еді. Өкінішке қарай олай болмады ғой. Олай болған жоқ. Бізде де сол әлі күнге дейін ұлттың үндемеудің, үндемей қалу, жаңағы мына бар нәрсені ішіне жасыру, салғырттық сол біздің басты жөнімізге айналып кетті шын айтып отырмын. Сондықтан біз абайдың осы ескертпесінен, осы ақиқатынан да бүгінгі би деп отырғанымыз адвокаттар, прокуратуралар болса, болыс деп отырғанымыз депутаттар ғой. Ол да бір енді халықтың бір үдесінен табылып, шырылынан табылып отыр деп мен айта алмаймын. Әрине үлкен әңгімелер көп, сондықтан шындығына келгенде біз мына үлкен жүйенің сценарийі әлі күнге дейін өміршең болып отырғандығын, соның біз абай тек кейіпкерлерін ғана сынағандығын, біз әлі күнге дейін абайдың сол кейіпкерімен жолып отырғанымызды көріп отырмыз. Абайдың әр сөзі әрбір қазақтың кейіпкерін айналып отырмыз. Өкінішке қарай абайдың сөзінен шамырқанатын, содан ұялатын, содан хал тіктейтін жағдайға келе алмай отырмыз. Ал абай ол басым көзім демейді, ақиқат сонымен ашты, айтады. Ақиқатта қорқу жоқ, үрей жоқ, көрген дүниесін хәкім қағазға төкті. Енді жаңа өзіңіз айтып отқандай, қулық сұмдық арамдық айтып кетеді, естігісіне тауып құрметтейін десең, естігісі жоқ дейді. Өзінің де бір қалай болғанда алдында да айтқанбыз, абай қара сөзді жазып отқанда басқа адам емес, өлеңді жазып отқанда басқа адам емес, абайдың алаңы, алаңдауы, абайдың қайғысы, бір ақ кісінің ғана қайғысы, ол өлеңге келгенде екі бір ұғымға айналып кететін дүние емес. Менше осы абайдың жалпы сол қазақ социумының сол кездегі қалы ескен жаңағы әзім әңгімесінде көрінеді.
жаңағы жынды суы бар емес пе? Қайпай емес, жынды су. Жынды су түшеді. Жынды су түшеді. Ескендір емес қой енді. Ескендір емес. Сол жынды су поэмасы. Масғұт. Масғұт қой, масғұт кешір. Сол масғұт поэмасында сол сонда Абайдың масғұт деп отырғандағы сондағы ана ақ гүл, қызыл гүл өзінің бір символдық ұғымдар ғой. Сөйтіп келеді де ең соңында сол жаңағы сонда өз менен еді ғой. Жаңағы бұл заманда ақылой артнамыш жоқ еш адамда өлген бола тұрған жері жібермейді әйтпесе тұрмас едім осы маңда дейді ғой жаңағы ақылы жоқ арнамыш жоқ осы қулық сұмдық елдің баққаны бірақ әттең осындай деңгейге түсірген біз қоғамды көреміз соның ішінде қалған Абайды көреміз енді қулық пен сұмдықтың ол бағатын оның иесінің бағатын айтып айтпай ақ белгілі нәрсе осы жерде мына кімді айтады ғаріп пен бейшараны айтады сонда ғаріптің өзі дейді құдай ау дейді жат шөккен түйеге міне алмайтын бір бейшара дейді шөккен түйеге қауқарсыз қалған тағы да бір нені айтады бір икемі жоқ жәңегіріңде бірдеңені алып кетейінші дейтіндей енді соны айтып келеді да жатқан дүниеге міне алмаса да ол момындықта есеп емес дейді егер мінерлік жайы болса бірдемені ептеп істерлікте жайы бар дейді сонда осы ашты да болса бір сондай бір әрбір әлеуметтік таптың бір қалай деп айтсақ екен салдырап қалғандығын шашылып қалғандығын тіпті қолынан ештеңе келіп бір нәрсенің басын құрап бір дүниені тауып кетудіңде қайлы қалмай қалған бір өте сүреңсіз біз кезеңді көріп отырмыз Абайдың осы 22-ші қара сөзінде енді қуды айтып айтпай ақ ол енді оның мақсаты сол дейді оның философиясы сол ол бірді бір көріп біреуді біреуге беріп күйелі ағаш қой су алтпай тыныштық көрер емес дейді сонымен енді ең соңында жай енді кімнің тілеуін тілейік дейді жай енді түсінікті болған енді кімнің тілеуін тілейік деп Абай осы жерде қорытынды жасайды өзі құрттанып шашылған бос билер тұра тұрсын ол енді өзімен өзі кеткір оны қоя тұрайық енді әлбетте амал жоқ момындығынан осы жерде рыс баққан дау бақпас деген мақалмен боламын деп бергеніне жаға алмай жарымын беріп жарымын тыныштығымен баға алмай ұры залым қуларға жеміт болып жүрген шын момын байларды аямасаң һәм соның тілеуін тілемесең болмайды сонан басқаны таба алмадым дейді Абайдың осы айтып отырған байы қай бай енді бұл енді жаңағы кейбіреуіне жаңағы беріп иә жарымын беріп отырса да кейбіреуінің енді тыныш соны әйтеуір бір тыныштық қалпын елдің ұстап қалсам айтеу біреуге озбырлық жасамай өзінімен өзі боп отырған момын шын момын бай деп отыр ғой бұның өзі амалсыздан айтып отырғандығы көрініп тұр да хакімнің жаңағы осы елдің ішінде бірақ неге шын момын оның өзі қуларға жемт болып отыр ғой жемт болып отырған осы шын момын байларды еріксіз аяйсың ал басқа аяйтын да қадірлейтін де сүйінетін де ешкім қалмай отыр ғой иә шынында келгенде мына өзіңіз біз жаңа болыстық туралы айтып өткенімізді өзіңіз ойлап көріңізші егер біз абсурд па абсурд мысалы сіз өзіңіз білесіз дәл құнанбайдың тұсындағы мысалы 18-ші ғасырдың орта шеніндегі қазақтағы басына ақыл біткен адам көзайясы кең адам іліміне жеттік адам жүйеге жеттік адам оқыған десеңіз оқыған жас десеңіз жас көрікті десеңіз көрікті ақылды десеңіз ақылды болған адамның бірі шоқан ғой ал енді өзіңіз білесіз шоқанның өзінің болыстыққа түсіп болыс бола алмауының өзі абсурд ғой ал оған сонда жүйенің өзі шындығына келетін болса барлық критерийлері келе ме келеді ғой бәрін көріп отырған адам оқысаң оқып келген нәрсе қазақты қандай қыспақты ұстап қалай қылып шығару керек бұл елді ал сол адамға мүмкіндік берген жоқ қой ал оның өзі ең соңында өзіңіз білесіз мына біз қазірдің өзінде де осы жерді айта кетуіміз керек есіңе түсіп тұрған кезде жалпы мына біз шоқан дегенде оның бір орыстың әскери киімін киіп түскен суретін көбінде қоямыз ескерткіш болса да сол сурет осыны есіңізде болса алғашқы ақшамыз пайда болған кезде де ол шоқанның суреті 10 сомның 10 теңгенің негізгі бейнесі ретінде пішінделді сол кезде сол суретпен тұрды өзіңіз білесіз жаңағы әскери киімнің шеніндегі киімнің үлгісіндегі суреті бірақ білесіз бе сол шоқан өлердей сол өзінің сол киіміне өзінің өмір бақи сол өзінің
қызметіне, өз сенген орыс жүйесіне, Анефем айтқанын, қарғыс айтқандығын, әулиеге ата жеріне келген кезде өз сенген орыстың атираты, өз сенген жүйесі, өз халқын қырмандай қырып жатқан кезде, сол кезде Шоқан қан құсып, қара жамылып бұл жатқанда кетіп, сосын мұна пагондарды бұрт-бұрт жолып, кәдім қазақтың қара шапаны саптам етігін кейіп өмірден базы кішіп өткен болады. Ал бізге шындығына келгенде өтіріктің ішінде көміліп тұрған Шоқанның сол сөреті емес. Бізге Шоқанның шын сөреті керек еді деп мен ойлаймын. Енді міне мен жаңа болыстық пен биліктен айтып отырмын. Сонда сол болыстық пен билікке қолы жетпеген Шоқан болғанда мына би мен мына болыстың кім екендігі айдан анық қой. Айтқан не кетпейтін жаңағы орыс саясатын ары қарай індете беретін, жүргізе беретін ақыл біткен, дәулет біткен есті азаматтың бәрін басын жаңғаққа қойып, шауып тастайтын сол топты жасақтау ғой. Былайша айтқанда біз түземдегі элита деген элита бар ғой, түземдегі элита деген сол жаңағы бит жаққанды ит қапқан бұл көйтетін жаңағы қазақтың өз сөзінде бар ғой, бас алатын осы топтың адамдарын жасап, ол сол жүйе үшін ол өте қолайлы болды да. Енді мен Абайдың айтып отырған менің түсінігімде осы енді кімді қолдаймыз, кімге тоқталдық деген кезде бір таланып жүрген бір момын байды айтып отыр. Менің түсінігімде ырыс баққан дау бақпас деп сол елдің бірлігінде болатын, қалай болғанда бір дүниені аңғарып отырған біз бір байды көріп отырмыз. Шындығында осы бай, осы заты қалған бай жаңағы кімнің Тесланың сөзі ме екен, әлде дейтінің ба біреудің бір сөзі бар еді. Сонда біздің бүгінгі бай деп жүргеніміз ол ақшасы бар кедейлер деген секілді. Ол негізі кедей адамдар, бірақ ақшасы бар кедей. Ешкім мазмұн кедей ғой, оның сырты бай болғанмен. Сондықтан шындығында Абайдың айтып отқандағы байы орыстың ойыншығына айналған, жүйенің құрбанына айналған бай еді. Ал мына бай затты бай. Сол бай міне өзіңіз білесіз, о 20-шы ғасырдың бастапқы шенінде қазақтың руханияттағы, саясаттағы, кісіліктегі есесін қайтарамын деп бір ат төбеліндей азтоп, ол тарихта алаш арыстары деген атпен білесіз. Бір үлкен саяси топ тарихи сахнаға көтерілді. Сонда өзіңіз білесіз, әрине олар келгенде де ол өзінің үнін жеткізу үшін, талаптарын жеткізу үшін, азаматтық дауысын жеткізу үшін баспасөз керек болды. Сол баспасөздің барлығына қолдау жасап, олардың жүріс тұрысына қолдау жасап, олардың белгілі бір еңбектерінің жарыққа шығуына қолдау жасаған осы Абайдың айтып кеткен байлары. Осы Абайдың, солар өзіңіз білесіз, алаша автономия жариялаған кезде шүйіншіге берген малды білесіз, бәйге жариялаған алғашқы қазақтың білесіз, небір керемет байлары болды. Ал тіпті жаңағы алғашқы романға бәйге жариялағанда байды білеміз. Біз осы адамдардың есімдерін ұмытпауымыз керек қой деп есептеймін. Сондықтан мына бай сол бай еді деп есептеймін. Сол ақыл есін жоғалтпаған сол байдың біз шапағатын көрдік те. Солай ғой. Әрине. Сол байдың бүгін біз шапағатын көрдік те. Ішкі мазмұнын сақтаған байлар болды ғой. Иә, болды. Сол байдың енді айдың шүкірі ме болды ғой енді. Тіпті мына сол кезде мына бір байлар осы жерде бай ұғым айтылғандықтан айта кетуіміз керек екен. Сол кезде татардың енді білесіз, 20-шы ғасырдың басқы шенінде бір татардың көпестері келіп, ана Семейдегі тұрған бөрене үйлер қазіргі білесіз ғой. Сол кезде бір татардың байларының бір ерекше бір желпініп қалған шағы болатын, низамы болатын. Таткырай деген болса үлкен бір қаланың бөлімі, бөлігі бар ғой, әлі күнге дейін сақталып қалған мысалы. Сол татар үйлері ескі үйлермен сақталып қалды. Иә, иә, иә. Сонда сол байлар енді ел болған соң түрлі түрі қызық болады, ойын болады, сауық болады. Содан бір қазақтың байы мен бір татардың байы екеуі дейді. Мен сол байдың қазақтың байының атын қапелімді есіме түсіре алмай тұрғаным, сол үшін көрерменнен ғапу өтінемін. Сонда екеуінің арасында шекісі туып, сенің байыңнан менің байлығым көп деген сыңайда қып сөз болады екен. Сонда анау айтты дейді, осы жазылып қатқа түскен оқиға. Анау айтты дейді, онда керек болатын болса 10 литр самауырды алып келіпті. 10 литр сұп суық мұздай бұлақтан алып жатқан суды құйыпты да ал көрейік депті. Кімнің ақшасы жетеді осыны қайнатқанға дейін депті.
содың түйем түйемен соғыз деген анау намыс бар адам деген солай болып тұр ғой намыс бар екеуі де сонда бәстесіп отыр дейді содан жаңа татардың байы дейді алып кеп түйемен кәдің бұдай буда буда қып жәшік жәшік қып қызыл орыстың рублін салды да жақты дейді пырылдатып жаңа астына 10 литр самауырды ақшамен қайнатқан ғой соны қайнатып жатыр деп шымырлап дызылдап жаңа өңгіріп сөйте бастады дейді деген татардың ақшасы жетіңкіремей көз алақтап кетті дейді сосын қазақтікі дейді ол да түйемен әкелді дейді жәшік жәшік қылып жақты дейді бір пыр етіп жаңағы зікір салған бақсыдай болып шәйнек қайнап кетті дейді ғой содан кейін айтты дейді сонымен анау жеңгең ананікі жетпей қалған сонда енді бір масаттанған міне жеңдік деп сол кезде анау айтты дейді менің ақшамның былай қарасам несі анадан аздау еді дейді бірақ мен дейді мына ақшаны лақтырып отырғанда жымырып жымырып мынау лақтырып отырмын дейді ғой ананы қысқан кезде кішкене қызулы болады ғой анау лап етіп жанып кетеді да мынауның кішкене сонымен жеңдім деп сол атақты самауырында ақшамен қайнатқан атақты семейдің байы болған атын қапелімде ұмытып отырмын енді бұның өзі намыстың ортаға түскен кезіндегі бір енді ел ішіндегі қызықтар осындай жағдаяттар болған және бір дүние мысалы мына жаңағы болыстарды абай қатты сын қалып және қатты айтады ғой байды болсын болысты болсын жаңағы мұның бір себебі абайдың өзі де болыс болған адам ғой және иә жасынан осы әкесінің ықпалымен болыстыққа баулиды ғой абайды жаңағы приходскаяда үш ай оқып келгеннен кейін үш жыл оқығаннан кейін осы болыстыққа баулып ел басқару ісіне салады ғой сонда жаңағы кейбір даулы істерге енді абай жолында оны келтіреді ғой әуезов мысалы мысалға келтіріп жаңағы кейбір дүниелерге абайды әдейі бір жағынан әкесі сынап отыр да екінші жағынан елдің дүниесіне ерте араластырып көрсетіп отыр ғой мысалы ана қазақтың оның ішінде баспын дейді болар бала деп оның ішінде отау тігеді деген сияқты қазақтың бұрынғы қалыптасқан тәртіп тәрбиесі ғой енді былайша айтқанда ер баланың 13-тен кейін жаңағы өзі ел басқара алатындай елдің қамын ойлай алатындай дүниеге араласуы сонда жаңағы абай өз көзімен соның бәрін көріп елдің арғы жаңағы парасатты ел ағаларын да ел басшыларын да олармен сөз қағыстырып басында олардан жеңіліп кеп әкесіне жаңағы айтқан кезде ой сен жеңілген екенсің деп соның бәрін сараптап отырып және бұл жерден айтатыным ерте есейіп және бұл болыстықтың да барының дәмін ерте татып отырған адам ғой сондықтан абайдың ана дәмі қайтпас бұзылмас тәтті бар ма деп айтатынның өзі соның бәрін ерте парықтап ерте көргеннен кейін барып ой қорытып отыр мысалы қазір көп адамдар ел басқарушылық дүниеге жасынан соған талпынып соған күш салып өңбойынан өткізбей соны миссия қылып бір өмірлік мақсат қылып аяғында соған жетсе жетті жетпесе жаңағы ана қазақтың бір түк көрмегеншілік дейтін бір дүниелер бар ғой мысалы арғы атасының билік көрмеген кейбір адамдар болады ғой сондай дүниелер сондайға жеткенде мысалы не істерін білмей өзінен өзі бір масаттанып мастық пайда болып сөйтіп қалатыны бар ғой ал ерте татқан дүниенің де кейде ол ерте жетеді не нәрсені қоянына адам жаңағы біз кейде көп нәрсені білмей жатып та сынап айтап сыртынан сынап отыратынымыз бар ғой мысалы ой ол ондай екен мұндай екен а бірақ өзінің бойынан өткізіп соны көріп және өзінің бала күніндегі үлкен мықты ауызы дуалы билерді ақсақалдарды көріп және бүгінгі өзінің жаңағы ақыл қорытқан кемелденген шағындағы болыстармен салыстырып ел ағаларын билермен салыстырған кездегі деңгейді парықтап отыр ғой бұл жерде соған қарап та екі дүниені жастық пен жаңағы кемелденген уақыттың ортасындағы дүниені де салыстырмалы түрінде қарасақ соның өзінде бір адамның ғұмырының өзінде қаншалықты өзгешеліктің болғанын мысалы ана абайдың бала күнінде барғанда бегей шешенің алдына барғанда қалай абайды жаңағы алды артын орап сөзбен сөйтіп отырғанда абайға бегей шешенді көргенде қалай болды деп сұрайтыны бар ғой сонда апырай ол бір соғып тұрған жел екен желді ұстау мүмкін бе дейтіні бар ғой сонда міне қандай сүйініш ол енді қазақтың арғыдан сүйекпен үзілмей келе жатқан дәстүрлері ғой
сондықтан мен ойлаймын, осы бір қасиеттерді де Абай салыстырап, ерте бағамдап қорытып отқандығын көре аламыз. Қара сөзді Абайдың алдында қазақ неліктен бас ниет? Ол аға сұлтанның ұлы кімде жоқ. Бірақ Абайдың алдында қазақтың бас ниетіне оның Абайда жаңсақтықпен айтылған ыстықпен айтылған сөз жоқ қой. Ол не нәрсе де өн бойынан өткізеді. Сондықтан ол қонды, сондықтан ұстамды, сондықтан ол тұрлауы мықты сөз болып тұр ғой. Енді шындығында сіз жаңағыдан айтып отырсыз ғой. Мына Әлихан ғой енді Абайды ерекше бір тұтқан адамның бірі оның тіпті. Сонда Әлиханның Абай жайлы мақаласында Абайды айтып келетті. Құдай дейді, бұл Абайды тағдыр тудырған сом алтын дейді. Тағдырдың өзі қазақтың алағай-бұлағай шағында тағдырдың өзі тудырып отырған сом алтын дейді. Ал Абайдың өзі самұратын сары алтын деп тұр, өзінің арқын өзі жақсы білетін адам әрине. Сонда мына соны айтып келеді де би дейді ғой. Егер дейді Абай би болатын болса, алаштың алғадай жақсы би болар еді. Болыс болса да бір керемет, бір әділ сөзіне елді ұйытқан, еріп жұмсатқан жақсы би болар еді. Бірақ дейді, бізді жаратқан, бізді тағдыр Абайды ондай болудан сақтады дейді. Бізге ол Абай керек емес дейді. Ал Абайдың өзі жаңағы бимен осы ол бұл жерде ол билікті жек көріп отқан жоқ. Ол би мысалы ол жердегі мысалы біз биліктен қашамыз ғой. Билік деген бір адамды күстәналайтын, кірлететін, адамгершілігінен айыратын түсінік деген әлі ұғым бар ғой. Бізде біз билікке барсаң сен жаңағы қараясың, жүрегің қарайып, жүрегің бершіне сен адамшылықтан шығасың. Адамшылықтан шығалатын бір бізде әлі күнге дейін билік десе бір қорқамыз. Билікке барған адам жейтін, үйтетін, бүйтетін. А шындықта билік деген сөздің билік деген сөздің ұғымы өзі өте сакралды, ғажап ұғым ол. Ол шындығында да қашатын нәрсе емес. Ол қашатын болса пайғамбар неге қашты? Ел басқарды, Әли неге ел басқарды, оның сақабысы болып отқан, Абай неге болыстыққа барды. Мәселе сол жасап берген жүйедегі белгілі бір қысымшылық, сол кір ғой, ол ат, механизмі нәшер оның, атауы жақсы оның. Әйтпесе оған лайықты не бір тұлғалар болды ғой? Болды ғой, сонда біз өкінішке қарай, ана оның атауы емес, оның механизмі лас болды, сол механизмді өзі көріп, одан ешқандай қазаққа келер, елге келер, қарашаға келер пайда жоқтығын көрген Абайды көріп отырмыз ғой біз. Ана жерге кім барса да сол итшәтшәлік кейін шығаратын жүйені көріп отырмыз. Сен күйенің ішіне тығып жіберіп, сенен сау адамды алып шығу мүмкін бе мысалы? Ақ адамды алып шығу мүмкін емес қой. Сондықтан күйені қашып болатын. Міне, мәселен, сондықтан мына Абай нендей қорытындыға шығарып отыр сол кезде? Би болу, болыс болу өнер емес деген қорытынды шығарды. Шындығында өнер деген нәрсе, өнер деген адамдықтан артық атағы жоқ. Өнер деген нәрсе өзіңнің көзқарасыңды айта алуың, өз өміріңді біреуге қылдай қиянат жасамауың. Былайша айтқанда кірген тынысың мен шыққан тынысыңның таза болуы өмір деген нәрсе. Сол өнер. Абай шынын айтқанда өзінің өмір сүруінде көзқарастарының бәрін өнердің деңгейінде деген пайымдаған адам. Сондықтан ол жәңегі болыстық пен биді көріп отыр, би болып, болыс болып, бұл өнер емес екен дейді. Ал өкінішке қарай бізде сол адвокаттықты болсын, жәңегі депутаттықты болсын, өнердің деңгейіне дейін жеткізген, кешегі Көзбегәлі Жәнібековтің деңгейіне жеткізген адам бар ма мәселе? Сол ғана елдің есінде қалады. Оны өнер деңгейінде апаруға болады. Бірақ ондай өнерпазды көріп отырғанбыз жоқпыз. Біз шындығында да бұл өнер. Ел басқару деген ол өнер. Бұл кәдімгі жатпай тұрмай, жарға құлағын жастыққа тимей, кәдімгі творчество бұл кәдімгі. Сондықтан біз кімді көріп отырмыз? Әрине құты қашқан сол жүйені, сол мандаттарды көріп отырмыз. Енді біз әреке сөздіңде аяғына қарай жақындап қалған секілдіміз. Сонда қалай болғанда да мен бір дүниені айтып едім. Мына бір шәкіртіме айтқам. Жалпында біз байлық ұғымы дегеніміз, байлық деген біз дүниені, ол шәкіртіміз ол кітапты қазақтың байлық философиясы деген қазақ байлар туралы ол кітабында шығарып үлгерді. Өйткені ең алғаш оған тамыздық болған, өйткені мұны біз жүйелеу керек бұл. Біз мәселе біз былай деп түсінеміз, біз байлық дейтін болсақ, кімнің малы көп, жаңағы малы көп болса ол бай деп есептейміз. Мәселе қазір сенің малыңды алып кеткен, мәселе байлық малды емес, мәселе оның пәлсапасында. Мәселе оның пәлсапасында. Мысалы біз кез келген миллиондап, миллиардтап жаңа ақшасын алып кеткенмен де оның жаңағы ақшасын алып кетсеңіз де, дәнді ақылын алып кетсеңіз де оның сіз түсінігін алып кеткен жоқсыз. Ол адам бірнеше жылдың бедерінде қайтадан қайнап шыға келеді. Неліктен? Себебі ол байлық философиясын біліп тұр. Біз мына жерде біз байлар деп тек қанша мал біткен адамдарды, қанша жылқы біткен адамдарды ғана тізіп соны айтып жүрміз де, ал байлықтың философиясы деген не? Жоқ жерден бір теңгені екі теңге қылу деген не?
Ana alıs жерден акчанын ийсин сезүү деген не? Жалпы акча калай табылат? Бул өзү не нерсе? Бул кутпа, бул кут адамга жогом осы маселелерин берсин тектеш деп сону жаздырдык. Сол китептерди окуганда мен шынымен өзүм айран асар болду. Чындап келгенде биз бай деген угумду мүлдө түшүнөтүн халден кетип. Сондуктан ана орустук саясаттын 28-жылы аса ирли байларды компенсирлеу деген. Одан кийин экинчи бас оздурган адамдарды басын кыйдалау дегенimiz кадимги улутту жер менен жексен кылуудун нерсе маселеси. Себеби бул экөө карап отурсаңыз, бул экөө бири-бири менен байланыштагы нерсе. Биринин басын кырсаң бири болмайт нерсе. Булайча айтканда адамдан чыгып турган көлөңкө секилди угум. Ул адамдын өзү жоголганда көлөңкө бирдей жоголатын секилди угум. Сондуктан мына бир мен шакирттеримде сабак бергенде да айтатым, "Эй, сен эгер деймин. Эгер сен мисалы кылымга bir ülüs kosalmasan, medeniyetke ülüs kosalmaydın basan sen onda akşağı o. Akşağı olguğunda baylıkta. Söyütüp, sonunda bana bılay nersi. Özü, Kazak'a kizmet jasayım degen adamga ek nersiyge jetpek gerek degen abaydım. Özü ölçüm bar, sol ölçüm soğuk altında kalım. Öyle, jangagı, akımşıl bilikke jetpek gerek deydi. Al, soğan jetkenigen, ol adamın minez düzelmeyt degen adamın tilinge seredim. Ötken onun kolunda ustap bar, jarlık bar, bar koy. Sonunda Kazak'ta kazır düzeyimin degen adamga şınımen de bilikke barmak gerek. O şındığında basa şık nersi. Sonunda, men aytam, özü Kazak'ta buğan deyengi kutkarıp келген, буган дейинде чапагат болуп келген нерсе эки ак нерсе деп эсептейм. Казактын ми казандарынын пайда болуу, экинчи улуттук буржуазиянын пайда болуу. Улуттук буржуазия менен акыл ой менен каржынын арасында, каржылык топтордун арасындагы байланыштын болуу. Казакта осы экөө бири-бирин түшүнүү, осы экөө гана казакты алып чыгат. Абайдын да көрсөтүп өткөн жаңы калдагы мен айтып өткөн кара сөздөгү жүлгөсү сол. Сондуктан биз осы байлардын жаңы мазмунуна акылы сай байлардын пайда көбөйүүн, казакты улуттук буржуазиянын дүйнөгө келүүн, жаңы турпаттагы байлардын дүйнөгө келүүн, байлык дегенimiz тек гана алдыңда жыбырлап жүргөн паленче акча эмес, сонун мазмуну кимдин Генри Форд айтады го, менин түн ичинде 7 түндө уятып алып акчамды сурасаң да мен ар акчанын табы тапкандагы табы менин колумда тур. Мен унун баарлыгынын эсебин кайда келгенин айтып бере алам дейт. Осы секилди чекестен чыккан ар бир терди замзам суунун мен пар көрөтүн казактын байлары көбөйүү керек го деп эсептеймин. Сондон Абайдын айтып аткан байы сол бай болатын. Биз сол байдын да энди өрүстөгүн, сол байдын да шапагаты келетин миялы агачтай карашасына жемисин беретин байлардын болуун тилейбиз. Ол күн келеди го деп эсептейбиз. Осы менен ареке мына кабарыбызга катнашып, өз пикириңиз менен бөлүшкөнүңүзгө көп-көп рахметимди айтам. Курметтүү көрөрмөн кабыл, биз осы 22-чи кара сөздүндө аягына келген секилдимиз. Осы менен сөз тамам, келесиге кездешкенче аман сау болуңуздар.